Құрметті әріптестер, сіздер егерде Эдвайп платформасына кірген кезде, сабақтарыңызды өтесіздер ғой. Сол сабақтарыңызды өткен кезде бір қандай да бір идея пайда болуы мүмкін, немесе бір материалдың ішіндегі бір жаттығулар наоборот ұнамай, соны өшіріп тастағыларыңыз келетін болса, өздеріңіздің базаларыңызда сақтап алғаннан кейін, онда ол мүмкін. Оны қалай істейсіздер? Мысалы, ABC-да сіздер бірінші сабақты өтіп жатсыздар, допустим, сіздер өтіп жатасыздар да, и сізге мысалға мына өлеңнің орнына ең бірінші үйреткен кезде мына өлең бар ғой, может быть сіз мынаны өзгерткіңіз келеді. Егер де сіз өз мына материалды мына жердегі ең басындағы этап сіздерде save materials дегенді басып өздеріңізге мына сақталған болатын болса, мынандай өзгерткен кезде мынандай үш нүкте арқылы жасауға болады. Егер де тек ссылкамен кірсеңіздер өзгерту мүмкін емес ішіндегі материалдарды. Сол себепті өзгерткілеріңіз келетін болса, қандай да бір жаңа материал қосқыларыңыз келіп жататын болса, міндетті түрде сақтап алыңыздар бұл материалды өздеріңіздің Эдвайп аккаунттарыңызға. Енді қараңыз, например, маған мына өлең ұнамайды, мен не істеймін? Мына үш нүктеге басамын да удалить упражнение дегенді басам, өшіріп тастай аламын. Немесе редактировать деп ішіндегі басып, мынаның орнына басқа ссылканы қойсам болады. Яғни редактировать деп басқан кезде сіздерде функция ашылады. Мына жерде қазір көрсетемін. Басасыздар, например, редактировать упражнение деген кезде заданияның инструкциясын өзіңіз басқалай өзгертсеңіздер де болады. Тіпті ішіндегі let's sing together емес, например, ABC song деп қоясыз ба, білмеймін, енді өздеріңіз көресіздер. И потом мына жерде, например, мына ссылканы өшіріп тастап, басқа ссылканы қойсаңыздар болады. ютубтан мысалы өздеріңізге ұнаған өлеңді дегендей. То есть мынаны өзгерту мүмкін болады сіздерге. Ары қарай тағы да бір видео қосқыларыңыз келетін болса, мына жерде соңынан тағы плюсті басып, тағы бір ссылка қоссаңыздар болады. И ең соңында уже сохранить деп өздеріңізге сақтап аласыздар өзгерісті. Міне, сосын барып тағы да бір жаттығу қосқыларыңыз келіп жататын болса, бұл өзгеріс жайында айттым, ал егерде жаттығу қосу керек болып жататын болса, мына мысалға өлеңнен кейін тағы бір нәрсе қосқыларыңыз келіп тұр. То есть сразу өлеңді айтқаннан кейін мына кітапқа қарай көшпей, мысалға енді әркімнің шығармашылығы әртүрлі ғой, мұғалімдердің. Мүмкін бір идея келді сіздерге, и сіздер бір жаттығу қосқыларыңыз келіп тұр. Ондай кезде мына жердегі плюсті басасыздар. Әр жаттығудың соңында мынандай плюс шығады, өздеріңізге сақтап алғаннан кейін. Міне, көріп тұрсыздар ма? Бүйтіп ортасына қарай мышканы алып келсеңіздер, плюс шығады. Сол плюсті басқан кезде новый конструктор деген тұрады сіздерде. Новый конструктор дегенді басасыздар. Сіздерге мына жерде әртүрлі шаблондар беріледі. Қандай тапсырма қосайын деп едіңіздер? Бір сурет қосайын дедіңіздер ма? Егерде суретті қосу керек болатын болса, мына изображение дегеннің үш вариантын таңдайсыздар. Ол біреуі мынандай карусель секілді айналуы мүмкін, немесе бірінің астынан бірі тұратын дегендей, осындай әртүрлі форматта жасауға болады. Сосын барып аудио қосқыңыз келе ма? Аудио немесе видео форматтарды өзіңіз сәйкесінше таңдайсыз. Тіпті өзіңіздің аудиозаписіңізді жазсаңыздар да болады. Одан кейін мысалға бір жаттығу қосқыңыз келіп жатыр. То же самое, түсіп қалған сөздерді қою, немесе сөздің орнына жазу деген секілді, мына жерде өздері ақ жазылып тұр ғой, қандай тапсырманы қосу, қандай тапсырманың шаблонына сәйкес келетін. Сол шаблонды өздеріңізге таңдайсыздар. True false таңдасаңыздар болады дегенде, тест жасасаңыздар да болады. Тіпті жай ғана жазу, мысалы мына жерде сочинение деген ретінде сурет қойып, мына жерге астына оқушыларға бір тапсырма қойып жазатын орын қалдырсаңыздар да болады дегенде. То есть мына жерде қандай шаблонның форматы бар, сол шаблонның форматын пайдалана аласыздар. Тіпті ойындарды да интегрировать ете аласыздар. Егер де өздеріңіздің аккаунттарыңызда мысалы WordWall-да бір дайын ойындар болуы мүмкін, немесе міне мына бір приложенияларда Learning Apps-пен немесе Quizlet-пен жасалынған ойындарыңыз болатын болса, пожалуйста, интеграциямен мына жерге қоса аласыздар. Бізде мысалы WordWall-дың ойындары тұр ғой, тура сол секілді. Мына жерде интеграцияны басу үшін мына мысалы WordWall-ды и WordWall-дан ссылкасын аласыздар да мына жерге қоясыздар. И сохранить етіп, өздеріңізде уже новый ойын шығып тұрады. То есть сіздерде жалпы өзгеріс жасау үшін барлық мүмкіндік бар. Мынаны өшіріп тастап, новый жаттығу қоям десеңіздер де, тіпті мына орындарын ауыстырсаңыздар да болады. Мысалы, мынаны наоборот бірінші өту керек едім, мынаны емес деп айтатын болсаңыздар, оны да жасау мүмкіндігі бар. Ол үшін сіздер просто изменить положение дейсіздер де, мынаны міне бүйтіп басасыздар, и мына жерде перетащите деп тұр. Мынаны бүйтіп жылжытып
қосу арқылы ғана жасайсыздар. То есть мына астына түсірсеңіздер болады, үстіне шығарсаңыздар да болады. Өздеріңіз орнын, положениясын, яғни өзгерте аласыздар. Тоже мүмкіндік бар. Сосын мына жердегі сұрап жатқан апайлар бар. Бізде, яғни материалды өзіміз бір новый материал, өзіміз бір бағдарлама жасағымыз келсе не істейміз дейтіндер. Олар сіздер енді мынау енді дайын бағдарлама ғой, өзгеріс жасау бойынша жаңа айттым. Егер де өздеріңізге бір қандай да бір материал қосқыларыңыз келетін болса, онда мына жерде мои личные материалы деген жерде өздеріңізде сақталған материалдар бар біріншіден, и өзіңіз жаңадан бір материал бастағыңыз келетін болса, пожалуйста, мына плюсты басасыздар, создать материал деген тұр сіздерде, соған өздеріңіздің аттарыңызды қоясыздар. Например, ұбт-ға дайындайтын бір материал дайындап жатсыздар, иә, балаларыңызға. Ондай болса, сіздер өздеріңізге ұбт деп жазып қойсаңыз да болады, немесе жаңағы мына жерге өзгерте салайын. Мысалға, сіздерге ұбт керек болады. Мына жерде название, чтоб шатаспайтындай мыналармен бірге. ұбт деп белгілеп қоясыздар, например. Ал ағылшынға арнаған өздеріңізге описаниясын жазып қойсаңыздар болады. Ары қарай тілін таңдайсыздар, мысалға, қандай тілде. Ағылшын тілін, орыс тілін, без разницы. Мына жерге мысалға English деп жазып қоятын болсам. Так, тілін таңдадыңыздар. И создать. Разделы дегенді басуға болады, бірақ ол жерде тапсырмаларды құраған кезде бірінің астынан бірі бүйтіп шықпайды. Мына жағына шетінен разделы деген секциялармен секция деп бөлініп тұрады. Маған мысалы ондай не ұнамайды, сол себепті мен в основном разделді алып тастаймын. Ал егер де сіздерге раздел ұнайтын болса, осындай разделмен бөліп өткізсеңіздер де болады. Енді мына жерде создать деп айтамын. Міне, создать дедім. Енді осы жерден сіздер ары қарай сабақты құрайсыздар. Оған создать урок деп басасыздар. Создать урок деген кезде нешінші сабағыңыз бұл сіздің? Мысалға, бірінші сабағыңыз lesson 1 дейсіздер, иә, допустим. Lesson 1, енді өздеріңізде жүйелі түрде тұру үшін, lesson 1-да сіздердің нелеріңіз, жаңа сабақтарыңыздың ішін құрастырасыздар енді. Оған мына жерде добавить упражнение деген нәрсе тұрады сіздерде. Добавить упражнение деген басасыздар. Тура бағана мен сіздерге көрсеткендей, мына жерде новый конструктордан неше түрлі шаблонмен сәйкесінше қандай шаблонмен тапсырма құрастырайын деп жатсыздар, соны жасайсыздар. Мысалы, сіздер бір тақырыпты ашу үшін балаларға бір суретті қойып қойыңыздар, допустим, загрузить изображение деген кезде өздеріңіздің компьютеріңізде дайын тұрған суреттер болуы мүмкін, немесе Google'дан, интернеттен іздеп қойсаңыздар болады. Например, мен мына жерде бір білмеймін енді, алманың суретін қоя салайын, например, иә. Так, и мен аламын да мына жерге балаларға тақырыпты ашамын. Тақырыпты ашу үшін мына қойдым, таңдап алдым өзіме, сохранить дедім. И мына жерге заголовогын өздеріңіз жазасыздар. Қандай инструкция, не істеу керек балалар? Например, мынандай бір тапсырма жаза салайын, иә. Give your opinion on this picture. What is it? Например. Өздеріңіздің енді қандай тапсырма белгілеріңіз келіп тұр. Дальше сохранить дейсіздер, например, сохранить деп басқаннан кейін ол сіздің жаңағы бірінші тапсырмаңыз болып шығады мына жерде. Сосын ар жағынан қарай тағы не істейсіздер? Тағы тапсырманы добавить упражнение деп қоса бересіздер. Өздеріңізге тест жасасаңыздар да болады. Бағана көрсеттім ғой, шаблонды ашқан кезде тесттің де форматы бар, true false'ның тапсырмасы да бар. Текстті қойғыңыз келетін болса, текстті суретпен қойсаңыздар да болады, немесе мынандай кәдімгідей жазып, мына жерден таңдап аласыздар. Мысалы, міне, текст дегенді. Сол жерде өзіңіздің бір текстіңізді қойып қойсаңыздар болады, балалар оқып, ары қарай сосын барып уже тест ретінде соған жауап берсе де болады дегендей. То есть сізде әртүрлі форматта, өзіңізге ұнаған форматтан қоя бересіздер ғой. Қайсысы ұнайды, соған сәйкесінше уже қолданасыздар. Енді сәйкесінше, например, ары қарай қойдыңыздар, иә, и мына жерге өзгеріс жасай аласыздар. Section 1 деген орнына, например, мына ненің сабақтың атын қойып қойсаңыздар болады. Например, басында бұл сізде grammar lesson деген сияқты болуы мүмкін, иә. Грамманың ішінде, например, to be үйреткіңіз келіп жатыр деген сияқты өзіңізге бүйтіп атын қойып қойсаңыз болады. Зато өзіңізге шатаспайсыз. Сосын жаңағы секция деп отқанбыз, міне осы добавить раздел деген тұрады ғой. Осы жерден де вручную жасай берсеңіздер болады. Бағана басында ұмытып кеткен болсаңыз, например, бірдің астынан бірін бүйтіп тапсырмаларды кететіндей емес, ал, например, мына жерде бірінші беті болды, енді екінші беті деген сияқты мына жерден басып
қоса берсеңіздер болады. Ол уже как сіздің дополнительный заданияңыз секілді болады. Міне плюстарды басып. Мына жерде қазір неактивный болып тұр ғой, өйткені иә раздел деген нәрсені сіз басында қойған жоқсыз. То есть басында иә разделді қою үшін жаңағы функциясында қосу керек болады, соны өзгертуге болады, в принципе, жаңағы редактирование жасау арқылы. То есть міне задание, қандай да бір тапсырма қосқыларыңыз келіп жататын болса, осы арқылы қосатын боласыздар. Так, мына жерде егер де осындай зависать етіп қалатын болса, обновление жасап жіберіңіздер. Интернет кейде ұстамай қалуы мүмкін, кейде жаңағы дұрыс ашпай қалуы мүмкін, сондай моменттер болатын болса, обязательно обновление жасап отырыңыздар. Сосын ары қарай уже сіздердің тапсырмаларыңыз шығатын болады. Жаңа жасаған тапсырмаларыңыз бар, өздеріңіз материалдарыңызға деген секілді доступтар ашылатын болады. Міне бағана зависать етіп қалған екен ғой, просто мына жерде міне қаншама секшндар ашылып кетті. Мына негізі керек емес дегендей. То есть осыны ары қарай жасап, ары қарай бір секциялармен қоса берсеңіздер де болады, значит. Енді осы жерде қарайтын болсаңыздар, бағана сіздің жасаған сабағыңыз міне мына жерде тұр. Енді тағы екінші сабақ жасау керек болса, тағы да создать урок тек, сөйтіп қанша сабақ керек сізге, сонша сабақты мына жерге ұйымдастыра бересіздер. Мына жерде ұбт деген жерде бір сурет қылып қойсаңыз да болады, иә. Мысалға мына жерде үш нүктені басып редактировать дейсіздер. Редактировать деген басқан кезінде мына обложкасын загрузить деп өздеріңіздің например компьютеріңізде тұрған дайын сурет болуы мүмкін, иә. Сол жерден бір таңдап аласыздар, например. Сөйтіп таңдап алып әдемілеп қойып қойсаңыздар да болады. Сол кезде бағанағы ABC-дің обложкалары шығып тұр ғой, тура сол секілді сіздерде де обложка шығып тұратын болады. Мысалға личный материалға кірген кезде мына тек қана о деп тұр ғой, ал несі обложкасы жоқ. Егер де обложкасы бағанағыдай сақтап алатын болсаңыздар, мынандай әдемі болып суретмен шығып тұратын болады. Жалпы осы міне кез келген материал, мынау біткеннен кейін тағы да басқа материалдарыңызды осылай жасай бере аласыздар. Главное, сіздер ішіне кірген кезінде қандай өзгерістер жасау керексіздер, барлығы мына үш нүкте арқылы жасалады. Мынаны редактировать ету керек болатын болса, редактировать етесіздер. Поделиться ету үшін мысалы басқа әріптестеріңізбен, я, кстати, бөлсем десеңіздер, осы ұбт материалмен мына поделиться дейсіздер. И қандай функциямен поделиться етесіздер? Тек қана просмотрға ма, немесе ол сақтап ала алатындай мүмкіндік бересіз ба, немесе көріп және басқа адамдарға тарата алмайтындай сақтау мүмкіндігін бересіз ба? Соның үшеуін біреуін таңдап, мына басып, мысалы мен деген мынаны бергім келіп тұр, например, өзімнің әріптестеріме, иә, немесе таратқым келіп тұр, либо мынаны бергім келіп тұр деген сияқты, басқа әріптестерге, чтобы таратпайтындай өзінде ғана болады, сақтай алады, басқа әріптестерге тарата алмайды. И мен аламын да осы ссылкамен ғана бөлсем, скопировать деймін да, жаңағы WhatsApp-қа жібересіздер ма, Telegram-ға жібересіздер ма, ары қарай уже бөліссеңіздер болады материалдарыңызбен. Пока материал бөлісу бойынша, егер де ары қарай вдруг әріптестермен бөліскім келеді дейтін болсаңыздар, әрине ол да мүмкін. Енді жалпы міне осы сіздің бүкіл өзіңіздің сақтаған материалдарыңыздың барлығы осы личный материалдың ішінде тұрады. Міне мына жақта сол жақтан тұрған кезде материалы дегенге кіресіз. Материалы деген кірген кезде ең бірінші сізде каталог тұрады. Ол жалпы осы Эдвайптың өзінің ұсынған материалдары, басқа әріптестердің жасаған материалдары, платныйлары бар арасында дегендей. Сол сізге мына адаспай осы личный материалға келіп, сол жерден өзіңіздің тұрған материалдарыңыздың барлығын осы жерден таба алатын боласыздар. Жалпы міне осы материалдарды сақтау бойынша осы арқылы өзіңіз жаңа материалдар сақтай аласыздар, немесе бар материалдарыңызға өзіңіз өзгеріс жасай алатын боласыздар.